Каирде Султан Аз-Захир Бейбарс мешіті ашылды. Мысыр астанасында орналасқан нысан ұзақ жөндеуден кейін қайта қолданысқа берілген. Әйгілі Бейбарстың тікелей әмірімен алғаш 1269 жылы салынған мешіттің аумағы 10 мың шаршы метр. Биыл даңқты билеушінің туғанына 800 жыл. Осыған орай 600-ден аса іс-шара ұйымдастырылмақ. Қазақ пен Мысыр халқының байланысы тереңнен тамыр тартады. Бейбарс Султан Мешіті Мысыр мен Қазақстан үшін ғана емес, тұтас ислам әлемі үшін құнды жәдігер болып саналады. Сондықтан оны қайта қалпына келтіру әлемдік тарих пен мәдениет үшін маңызды оқиға. Мәулен Әшімбаев Әл-Азхардың жоғарғы имамы Шейх Ахмет ат-Тайеппен екі жақты кездесу өткізді. Онда тараптар конфессияаралық диалогты дамытудың маңызды мәселелерін талқылады. Сондай-ақ Бейбарыс араб және Түрік Сұлтаны атты кітаптың тұсаукесері өтті. Алдағы уақытта арнайы энциклопедия басылып шығады. Осындағы барлық жазбаларды жинақтау, оларды түрлі тілдерде шығару ойымызда бар. Сондықтан жалпы Бейбарыстың 8 жылдығы ол Бейбарыс тануға да жаңа бір белес болады деп ойлаймыз.